Серік Ғабдуллаұлы, «Алтын адам». Қанағат тап қиялдың қанатынан, асуында арманның таң атырған. Ұлылық та ұлағат ұясында, жанартаудың тасынан жаратылған. Қанипа бұл шыбындай шырқыраған, сай сүйегі сау жүріп сырқыраған. Аузын ашса, Алтайдың самал есіп, жұпар иісі сайханның бұрқыраған. Қанипа бұл торғайдай шырылдаған, ұлт үшін жан сөлін сығымдаған, тораңғыдай тамырын тере тартып, сексеуілдей дауылға жығылмаған. Қанипа бұл тәлімге жетелеген, асқарына білімнің төтелеген, Алатаудай абырой жинаса да, биіктемей жүреді бетегеде. Қанипа бұл бет жүзге қарамайтын, сөзбен өлшеп, санамен саралайтын, мың өліп, мың тірілген қазағының тағдыры тек жүрегін жаралайтын. Шалғайына оралып, шалағай күн, қораласа кей кезде нала қайғы, аруақтанып қалатын Қанипа бұл қарсы біткен бұтағы қарағайдың. Тас бұлақтай санасы сарқыраған, ақ айдындай жүрегі жарқыраған, көктемедей көңілі мөлдіреген, табиғаттың тумасы алтын адам.